Не, сен туған күнің. Адамдар уф деп жаңа өмірінде жанып тұрған затты өшіріп жатса, біздер сенікін жағамыз қайта ма? Жақма. Мына жағу керек пе, не? Жақма. Өмірің гүлдей жайнасын, жарқырап жүр деген сөз. Жанып жүр. Жанып жүр деген сөз. Өшпе, лап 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 етіп жүр деген сөз. Болды, өшірме. Мынаны өшірейін ба? А, бұны өшірмеймін ғой. Болды. Өшірме, болды. Жағу керек наоборот, адамдар өшіреді. Мә. Енді же. Туған күніңмен. Бүгін 22-сі, 12-сі, 2022 жыл, арманың жоқ екен. 22-сі, иә, шынымен де 22-сі, 12-сі. Қандай сәйкестік десейші. Ай, мынаны өшірсе енді болды ғой. Тамағымызды жеп құрсын.